біз егер баламызды осы бастан ақшамен сусындырататын болсақ, онда біз нешін атана болып отырық. Өйткені, демек сонда бала кішкентай кезінде еңбек етіп ақша таппау керек па? Мен оған қарсымын. Өйткені бала бұлар періште. Періште біз қалай тәрбиелейміз, солай сол бағытқа бағыт бағдар алады деп ойлаймын. Бұлардың ойында, түсінігінде, санасында ақша мен байлық өмірдің мәні деп ұғым қалыптасу мүмкін. Баланы той жағалатпауымыз керек, ақшаға дәндетпеуіміз керек дейді. Әр нәрсе уақытымен деп айтып жатыр. Бұған қалай қарайсыз? Мен бұл кісіге айтарым, сіздің балаңыз көріпкесі бір күн тойға шыққанда қандай бақытты болды, е? Ақшаға келмейді, ақша келмей қояйық, бірақ та қалай өз жерде үлкен кісілер бар, өнер жолында адамдар бар, оған шапала құрып, оған молодец, керемет айттың, керемет ана әнші бол, әнші шығып кетсеннен деген сияқты ниет айтты. Сондықтан біздің ниет, бізде де сондай ниетпен бұл жігіттер сондай сахнада жүр, ол тек қана тойда емес қой, сахнада. Мысалы айтатын болсақ, қазір өнер жолында жүрген ағаларымыздың көбісі 5 жасынан бастап ән айтқан. Беранбек ағамызды айтатын болсақ, енді тойға қатысты емес, былай жалпы айтатын болсақ, Боз торғай мен қаншасынан шыққанын білетін шығарсыз. Кішкентайынан бастап шыққан өте дұрыс ол. Бізде 5 жасымыздан бастап ән айтуды балабақшадан бастадық. Шыны керек, өзінің ағасына еліктеп, ағасы да әнші, бұдан кіші інісі де әнші. Енді ол мен жаңағыдай кем демеспіз, өзім де ұстазбын. Енді ана бала деген ақша дейлі, ақша табуға қарсыз, е? Ананың мейірімі мен әкенің қатқыл қабағымен тәрбиелену керек деп ойлаймын да. Әр нәрсеге шектеу беріп, балаға талап қоя білу керек, сол талапты орындата білу керек. Мысалға оны зорлықпен, зомбылықпен емес, баланы мысалға ұрсып, ұрып, соғып, шығарып или нету емес, баланың өнерін ары қарай дамытудың көп жолдары бар. Жаңа өнер мәселесіне. Мысалға өнер мектептері бар. Көптеген өнер мектептері бар. Мысалға сөзіңіз аузыңызда, апайымыз айтып атыр, талаптар қойылу керек дейді. Осындай нәрселер болып па еді жанұяларыңызда? Иә, біз балаларға ақшаны беріп жібере салмаймыз ғой. Ақша үйде тұрады. Олар өздерінің өнерін көрсетіп, меніңше бұл өнерін көрсеткен дұрыс сияқты маған. Енді тойда жүретін баланың жаңағы ұйқысы қанбайды, түн сағат бірге көрсете алмайсыз, тойға шықпаса. Реклама ретінде ғой. Меніңше тойға шыққан дұрыс сияқты. Концерттер беріліп жатады. Мысалға өнер мектептерінің небір концерттері беріліп жатады. Концертке міндетті барамыз. Қайырымдылық концерттерге де, мысалы, еркелейін еліме деген. Бала жаңағы 2-3 сағат қана уақыты бос болу керек деп ойлаймын. Өйткені бала болып ойнай білу керек. Бала ойнаған сайын оның логикалық даму қабілеті өте жоғарылай түседі. Екіншіден оның бос уақытын қалдырмау керек. Басқа да өнер жолдары бар, спорт бар. Бәрімен шұғылданатып білдіру керек деп ойлаймын. Ол кешке дейін жай жатса, ол баланың ұйқысы қанбаса, ол қабілеті төмендейді деп ойлаймын. Бұл кісінің айтып отқаны, енді бала түнімен тойда жүретін болса, түнгі сағат 1-2-3-те келеді, таңертең ұйқысы қанбайды. Қалай болады ол жағы? Қазір демалыс болғаннан кейін күндіз ұйықтатамыз. Біз постоянно тойға шықпаймыз ғой. Оқу басталған кезде де тек қана шақырған кезде барамыз. Енді бұл кісілер күнде шақырту бар ғой қазір. Өзі шектеу қоямыз ғой. Иә, той көп қой. Бақытжан не дейді екен? Жоқ, шақыру өте көп болғандықтан біз бәріне мысалға айтамыз, жария етеміз. Бірінші, екінші, үшінші күні дүйсенбі күндері мысалға біз шықпаймыз, өйткені бармаймыз. Қандай той кеватса да, енді туысқандарымыздың тойы, енді оның ішінде боқ болады, баратындар. Одан бөлек біз бармаймыз. Енді мен сізге бұл орайда айтқым келіп отқан мынау да, қазіргі жастарда біздің қоғам бұзылған деп айтады ғой мысалға, иә, кішкентай жастарды айтатын болсақ, 5 жастан 5-ші класс оқып жүріп темекі шегіп жүргендер де бар. Оның қасында жандәулет пен Нөни өзінің нәпақасын тауып тойларда жүріп, тойдан кейін қолы босамайды деген, тойларда қолы босамай қойсаңыз, тойларда қолы босамаған жағдайда өнердегі ағаларымен суретке түсіп, неше түрлі былай айтқан ғаламторға суреттерін салып өзінің нәпақасын тауып жүр. Ал сіз сонда бұны өнерін былай қалай айтсақ, тойға шықпайды деген жағдай болса, мүмкін ол бұзық балдар қосылып кетеді деген ой жоқ па? Ондай, құдай сақтасын, сіз жаңа айтып отырмын ғой, бала ең бірінші тәрбие ол ата анадан. Сіз ол ең бірінші ұстаз, ең бүткіл тәрбиенің бәрі ошақ басынан басталады. Біз мектепке баламызды береміз де, неге ол оқу озаты болмайды, неге ол үлгілі болмайды, неге атақты әнші өнер адамы болмайды дейміз. Ол біз үлкен қателік бұл. Біз бірігіп, мектеппен бәрімен бірігіп жұмыс жасайтын болсақ, бізде үлкен болашағымыз зор болады деп ойлаймын. Өйткені бала біздің болашағымыз, біздің келешегіміз. Егер біз оның бос уақытын үнемді пайдаланып, балаға зорлық жаңағы, былай қарасаңыз,
баланы күнде тойға шығару ол шаршатумен бірдей ғой. Мысалға біздің өзіміз 8 сағат ұйықтамасақ мең-зең болып қаламыз. А мен Жандәулеттің өнеріне бас ием, өте тамаша. Біз бірақ сол тамаша екен деп әр тойда бұлардың өнерін тамашалап өзіміздің ғана бұл эгоистік деп ойлаймын деп біз тойларда жаңағы рахат сезімге бөленеміз ғой. Шын кім ән айтса да біз жақсы бір әуен ән деген адамды кімде болмасын жүрегін тебіретпей қоймайды ғой. Сондай сол сезімге бөлендік екен деп бір күндік күніміз үшін баланың өмірін болашағын ойламау ол қателік деп ойлаймын. Баланың өнер жолын дамытудың жолдары көп. Ол әлі де нәпақасын табады. Енді айтып отырсың ғой жаңнан бері демалысы қалай деп. Құдайға шүкір, ал егер мен тойға барып былай әр адамның былай ошы рахаттарымен сезім алғанын қарап тұрсам, мен демалғаннан қарағанда сол артық сияқты да маған ше. Сол жерден демаласың ба? Иә. Өзім қанша шаршап тұрсам да сол жерден шаршаған басып кәдімгідей қалай айтсаңыз. Иә. Біздің студиямызға арнайы келіп отырған Султан ағамыз, енді аға сіз мына балалар жайында көп зерттедіңіз, көп өлеңдер жаздыңыз, көп жазғаныңыз көп. Енді жалпы мынандай балаларды ерте еңбекке араластырып, ақшаның дәмін сездіріп, ақшаның буына жақындатуымыз керек пе, керек емес пе, қалай ойлайсыз? Енді былай, балалар мәселен әртүрлі жолмен ақша табады. Ұрлықшыларға қатысып, солардың тілін алып ақша тауып жүргендер бар. Өнерін көрсетіп, мінекей ақша тауып жүр. Ол егер ана жерде тойдағы адамдар ұнатпаса, той жасаушы ұнатпаса, шақырмай қояр еді. Ол халық көпшілік ұнатқандықтан тойға шақырады. Мына Абайдың айтқаны бар. Еңбегі, ана шалдан деп келеді асы. Еңбегін сатқан бала артық дейді. Еңбегін. Бұл өнер де еңбек. Мұнда жаңа айтып кеттім ғой. Балалар кішкентайынан кішкентай кезінен әркімнің өзінің біреуі өнерге, біреуінің сурет салу, ода өнер, сондайға бейім болады. Олар сен ақша таппа деп мысалы суретіне қалама қалып жатса, оны сен ақша таппа деуге бола ма? Болмайды. Біз мына біздің президентіміз, елбасымыз былай айтқан осы балалар жөнінде. Балаларды қинап, зорлап жаңағы ауыр жұмыс істетуге болмайды балалар. Ол өз ынтасымен істейтін жұмыстарға істейміз десе істесін. Алтын ханым, енді өзіңіз мына балалармен көп жұмыс жасап, көп айналысып жүрсіз. Не айтасыз енді осы тұрғыда? Енді жалпы біздің балалар, бағана басында дұрыс айтып өттіңіз, балалар негізінде бала болып қалу керек. Бала шындығында да Айнагүлдің айтып отырған сөзіне мен 100% қосыламын. Баланың әндері, баланың өмірі қаншалықты жеңіл, баланың өмірі соншалықты қиындықтан тұрмайтын, баланың жаңағы жүрегі тек қана жақсылықты аңсап тұратын болғандықтан олар жамандық дегенді білмейді. Олардың әндері де сондай бекіне пәк болу керек. Қазір енді шындығын айту керек, кейбір журналистеріміз әдейі тауып айтқыза ма, білмеймін, әйтеуір ауырмайды жүректі айтатын, не болмаса жаңа әншілердің әндерін айтатын балалар тауып алып соларды эфирден жіберіп жатады. Мінекей балаларға жазылып жатқан балалар әндері жоқ, сол себептен балалар осындай әндерді айтып жатыр деп. Мен айтам, балалар әндеріне Аллаға шүкір, осы менің әнші болғым келеді эфирге шыққаннан бастап, осы қазақтың белгілі ақын деген, композитор деген ағайындарына хабарлама жасап, балаларға ән жазыңыздар деп балалар әндеріне сұраныс тудырып, көптеген балалар әндері жазылды, бірақ насихаттың болмауына байланысты ол әндер таратылмай қалып отыр. Енді әрине таратылмай қалғанда мүлдем айтылмай жатқан жоқ, мектептерде, сахналарда, түрлі байқауларда айтылып жүр. Бірақ сол әндерді біздің тойға шығатын балалардың айтуға құлқы жоқ. Өйткені тойға жаңағыдай құда жайлы, құдағи жайлы, нағашы, жиен жайлы, жеңге жайлы, келін жайлы сияқты әндерді айтып, бидің ырғағына келетін жаңа шығыстың үлгісіндегі әндерді айтып жүретін балдарымыздың саны өте көбейіп бара жатқанын мен байқап, кейінгі кездері қатты қарным ашып жүр. Тойдың бел ортасында жүрген беделді асаба, талантты журналист Мақсат Ержанұлы мырза арамызда отыр. Енді Мақсат мырза, сізден естуімше, халықтың айтуы бойынша тойда көп жүретін, сұранысқа ие асабалардың бірісіз. Енді арт жақтарыңыздан осындай інілер тойда келіп ән айтатын бейсенеден белгілі. Не айтасыз енді, халық қалай қабылдайды? Жүйріктің жүйріктігі шабысында, жігіттің жігіттігі намысында, құр намыс неге керек? Әңгіме кісінің табысында деген бар. Алла тағала біреуге бақыт ерте береді, біреуге кеш береді. Кезінде Мәрлен мен Елдар шықты сахнаға, киноға түсті, халық қалай қабылдады? Олардың да тоқтайтын кезі келді, бірақ отбасын асырады, жағдайын жасады. Содан кейін барды да олар тоқтадың түсінде өзінің өнерлерінің қанша жерге жеткенін. Кейін барды да өздері театр ашты.
сол сияқты әр нәрсеге көпір бар ғой, өтіп кете беретін. Сондықтан да мен ойлаймын, аш қалса да арын сатпайтын, аталы сөзге тоқтайтын, турасын айтып туғанына жақпайтын, өсетін баланың бетінен қақпайтын елміз ғой. Сондықтан да бұл жігіттерді Нони мен Жан Дәулетті және Ермек Бал жігітті халық өзі сұрап шақырып жатыр ғой. Бұлар жүгіріп барып солардың алдына табақ қойып мен шығайыншы деп анау бірек білетін балалар сияқты жалынып жүрген жоқ. Бүкіл той иелері осы балаларды шақыртсақ, бұл жігіттер даже тек қана Қазақстанда емес, дагестандықтардың өзі таласқан екен біздің бала деп. Сондықтан бұндай балаларды бағалау керек. Жаңа Сұлтан ағамыз айтып отыр ғой, абайдың сөзі деп. Мына қурап тұрған еменнен жайқалып тұрған тал артық, сақалын сатқан кәріден еңбегін сатқан бал артық дейді. Еңбектің емдік қасиеті бар, өсіп өркендей берсін, халықтың батасын алсын. Енді алтын апайымыздың жанашырлығымен айтып отқан сөзді жанға тиеді, қабылдау керек. Кемшілігім жоқ деген кеміс адам сөзі дейді ғой. Сондықтан бұл жігіттердің талантын ары қарай біліммен шыңдап дамытса деген ғана арман тілегім бар. Баланы дамыту керек, бірақ тойға жібермеу керек, той жағалатып қою керек. Той жағалатып керек емес. Ода небір жаңа алтын апай айтты, небір адамдар отырады. Музыкальный мектепке барған жоқпын, өзім тума талантыммен. Тума талантыммен анда алысқа барасың деп айтпаймын, Жан Дәулет. Өздері ниетімен беріп жатса, ол дұрыс. Тұлпарға тұсау қоюға енді мүлдем болмайды деп мен тікелей қарсы шығамын. Ал жалпы тойға мен тапсырыспен барып ән салатын балдарға мен қарсы пікір білдіремін.